Кім үйретті андағыны? Қалай жеп жатсың? М? Қалай жеп жатсың? Тамақ былай істейді. Былай істейміз. Сосын? Кескендеп Мхм. қасықпен аламыз. Мама, надо сағыз жеп. Кәмпит отыр. Андан кім үйретті? Мен өзім көрдім. Қайдан? М? Қайдан? Телевизордан. Бір мен крутой көрдім, біреулер солай істейді. Крутой деген не ол? Қалай ол? Бұлай жейді, ақылды болады сенде. Сосын? Сол анда білейді, крутой сияқты. Билейді? Я әкім крутой без, сол анда шошқандай бұзық болады. Олар немен жейді? Қалай жейді? Қасықпен жейді болды. Тек қасықпен? Мә, біз крутой емес болдық қой онда. Адинар крутой. Қасықпен жеді ғой ол. М? Қасықпен жеді ғой. Солай десе, круtoйлар ол солай істейді. Мен істеймін. Кім кішкентай бесте, солар істейді. А біз ше? Үлкендер істемейді. Біз қалай жейміз? Қасықпен. Күнде енді осылай жейсің бе сен? М? Күнде осылай жейсің бе енді? Мхм. Мә, бізге де үйретші қалай? Бірінші мынаны былай, мынаны былай қатты істейміз. Мхм. Мынада қайсы мынандай жабық, соны кесеміз. Мынаны былай, мынаны былай аламыз. Солай істейміз. Оңай ма? М? Оңай ма? Мхм. Жабық қой, иә? Қарамай былай істейміз. Ал ала алмасаң, былай істе. М. Сосын не істейді крутойлар? М? Тағы да не істейді крутойлар? Қандай болады? Круtoйлар былай істейді. Сосын крутойлар өзінің тарелкасын өздері жуа ма? Салат. Қайда салады? Кран ішіне. Кран ішіне? Мхм. А вилкаларды жинап шығамыз. Мынаны анда таза жеп.